Ортамызда адам өміріне араша түсетін адамдар бар екені қуантады. Оның ішінде жастар болса, тіптен тамаша. Болашағымыз жастардың қолында деп жатамыз. Мейірбек соның жарқын дәлелі. Ол қиналып жатқан жанға алғашқы көмек көрсетіп, ерлік жасады. Дер кезінде көрсетілген медициналық әрекеттің арқасында қыз бала аман қалған. Оқиға қазан айында орын алып отыр, әйтсе де Мейірбектің ерлігі ел аузында. Жасөспірім оқитын Ахмет Байтұрсынұлы атындағы лингвистикалық мектеп гимназиясы мақтан тұтуда. 11-ші сынып оқушысы эпилепсиядан құлаған қызға жедел жәрдем келгенше алғашқы көмек көрсеткен. Әлсіреген байқады, жақындап қал жағдайын сұрайын деп жақындай бергенде есіне таң қолды, құлады, осын көтеріп алдық та дүкенге кіргіздік. Дүкенге кіргіздігінен кейін біз бетіне су шашып не істедік. Енді дем алмайды да, енді мен басында қорқып қалдым, мен шын керек енді бетінде пульсын қараймын, былай жалпы нормально сияқты, енді қақалады ғой, енді дем алмай жатыр. Дем алмай жатқаннан кейін сол осы тілден кетіп жатқан шығар деп аузын ашып қараймыз ғой, енді тілін жұтып жатыр. Енді қасық сұраймыз, қасығы жоқ. Нұржанов Мейірбек 11-ші Б класс оқушысы. Ата-анасының тұңғышы, артында ерген інісі бар. Мейірбек болашақта ұшқыш болуды армандайды. Қиналған, көмекке мұқтаж адамға қол ұшын созу азаматтық парызым, дейді жасөспірім. Ол денсаулығы күрт нашарлап талып қалған қыз балаға бірден әрекет етіп, көмек көрсетуге ұмтылған. Өткені ол жансағындағы адамдарға, балдарға қамқорлық жасағанды жақсы көреді. Кішкентай біреу ауырып қалса да, ауырып қалдыңыз ба деп мейірімділікпен қарайтын бала, бұл жерде ол өтіп отырып қалуы мүмкін емес ол баланың. Енді бір жағынан бұл іс барлық адамның жасайтын ісі деп ойлаймын. Енді кез келген адам осындай көмек көрсетуге бейім болып тұру керек, әр жерде саспай көмек көрсету керек. Мейірбек та сондай өзінің борышы деп ойлап тұр осыны. Ол да ешқандай мақтаныш та жоқ, өзі ұяң бала, ол өзі ешқандай мақтанышпен оны жасаған жоқ, тек ол өзінің адамгершілік, менің қамқорлық көрсетуім керек, маған көмек көрсетуім керек деген ода тек қана ой болды. Мейірбектің бұл ерлігіне мұғалімі де таңғалмаған, оқушысының батыл, қайырымды екенін айтады. Сегіз қырлы бір сырлы жігіт сабақты да жақсы оқиды, түрлі спорт сайыстарына қатысып белсенділік танытып жүр. Оның тек өте тәрбиелі, сабырлы әрі салмақты бала деп білеміз, дейді ұстазы. Қарлығаш Жомитова, Жаслан Жұбай, Тәулік.